Сәлем, сәлем, достар. Бұл 7-ші сабақтың үй жұмысының жауаптары. Қазір видеоны паузаға басып, үй жұмыстарыңызды тексеріп отырыңыздар. Бірінші тапсырмада бізде жекеше және көпше түрде қоюымыз керек болды. Бос орындарға girls, women, men, friend, children, people екен. Келесі тапсырмада бізде, яғни біріншісінде бізде, екіншісінде husband болды, mother, daughter, қызы, ағасы, ола, son, sister, wife болды. Тексеріп алыңыздар. Одан кейінгі тапсырмада бізде мына тәуелдік сын есімдерін қоюымыз керек болған. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their екен. Тексеріп алыңыздар. Содан кейін бізде соңғы тапсырма ол listening-ға қатысты болды. Бізде 4 суретті нөмірлеп шығымыз керек болды. Бірінші сурет мына сурет екен, C. Екінші сурет B. Үшінші сурет A. Төртінші сурет D екен. C, B, A, D. Мына сөздерді жазып жаттап алыңыздар деген үміттемін. Видеоны көргендеріңізге рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.